Әрқашанда биік көретін. Құрметті ағайын, туыс, құда жекжат, дос жарандар, сіздерді асқар таудай әкеміз Мамырбеков Ниязбектің 60 жас мерейтойы және немереміз Ануар Жандосұлының бесік тойына арналған ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Той 2022 жылдың 20 тамыз күні сағат 19:00-де басталады. Мекен жайымыз Абай облысы, Ақсуат ауданы, Ақсуат мейрамханасы. Той иелері балалары. Сіздерді асыға күтеміз. Ұстазым аңсайды ұлына әр әке, елде жоқ бақ қонғанын. Жетеді мен үшін жан әке.